Статистикаға сүйенсек, суық түскен сайын бүкіл жер шарында 6 миллионға жуық ересектер мен балалар тұмауға шалдықса, олардың 200 мыңға жуығы қайтыс болады. Вирустың басты ерекшелігі әрі қауіптілігі оның жылда мутациялануында. Мезгілдік індеттен құтыла алмаған адамның ағзасы келесі жылы вируспен қақтығысқа қарсы тұра алмауы мүмкін. Шошқа тұмауынан төнген қауіп осыдан аз уақыт бұрын ғана сейілгені белгілі. Алайда оған сырқаттанғандардың бәрі бірдей төтеп бере алмаған болатын. Өткен жылы ғана Гонконг тұмауы атауымен танымал жаңа 2017 тұмауы пайда болса, 2018 тұмауы одан әлдеқайда қауіпті штамдармен есте қалмақ деп болжайды сарапшылар. Олардың ем-дом шаралары мен алдын алу әдістерін, сондай-ақ мүмкін болатын асқынуларын қарастырайық. Тұмау айқын токсикозбен, катаралды жағдайлармен және бронхтардың зақымдануымен сипатталатын ауыр өткір инфекциялық ауру. Тұмау симптомдарының пайда болу себептері адамның жасы мен жынысына байланысты емес. Жыл сайын әсіресе суық түскен кезде эпидемия түрінде таралады. Оған қоса ғаламшар тұрғындарының 15%-ға жуығының денсаулығына қауіп төндіреді. Көбіне көп тұмау инфекциясы ағзаға ауа тамшылары арқылы беріледі. Тұмау өте тез тарайтын инфекциялық ауру. Тұмауды вирустар арқылы тарайды. Ол вирустар көбінесе А, Б, С вирустары, типы. Әр жылда екі вирусында қоздырғышы болуы мүмкін. Негізінде вирусты қоздыратын адам, ауырып тұрған адам. Ауру гриппен не? Тұмау болып ауырып тұрған адам. Ол адамның түшкіргенде, жөтелгенде, сілекеймен, ауамен тарайды. Әрі тез тарайды адамдардың арасында. Сондықтан осындай қысты күндері эпидемия болып тез тарап, көп адамдар ауруға шалдығуға мүмкін. Бұл ауру жылдың суық кезеңдерінде айрықша қауіпті. Медициналық статистикаға сәйкес, әрбір 2-3 жыл сайын А вирусы және оның штамдарының індеті байқалады. Оған қоса тұрғындар арасындағы жұқтыру көрсеткіші 20-50%-ды құрайды. Халықтың 25%-ын қамтитын Б типі әлдеқайда баяу таралуымен және 2-3 айға дейін созылуымен білінеді. Енді осы январдың аяғында осындай үлкен бір эпидемия болады шығар деген болжам бар. Оған қазір ондай көп емес, тұмаумен ауырып жатқан адамдар. Енді ол көбінесе әлсіз адамдар тез ауырады, иммунитеті төмен адамдар тез ауырады. Оған әрине әйел адамдар, үлкен адамдар тез ауырады. И балалар да өте тез ауырып, тез әлсіреп қалады. Ал өзін күткен, шыныққан, иммунитеті жақсы адамдар, ол даже ауырмауы да мүмкін. Аурудың ауыр асқынуы қысқы уақыт пен көктемнің алғашқы жартысымен тұспа-тұс келеді. Жедел респираторлық вирустық инфекциялардың ең қауіпті түрінің соншалықты ұзақ мерзімге созылуы вирус айналымының өзгерісімен және оның ерекшеліктерімен байланысты. Тұмаудың негізгі белгілеріне тамақтың қышуы, бастың ауыруы және ауырлауы, жөтелу, яғни респираторлық инфекциялардың көпшілігіне тән бастапқы симптомдардың барлығы жатады. Оған қоса, тұмаудың ерекшеліктерін ескере отырып, оның симптомдарын қысқа уақыт ішінде анықтауға барынша көңіл бөлу керек және мүмкіндігіңізше тезірек ем-дом шараларын бастағаныңыз жөн. Тұмаудың суық тию және өзге де аурулардан басты айырмашылығы дерттің жылдам асқынуы. Көптеген дәрігерлердің пікірінше алғашқы түшкіру мен жөтелуден кейін-ақ мамандардың көмегіне жүгінген жөн. Әсіресе мына жағдайларда дене қызуының 3 күннен астам уақыт бойы 39 градусқа дейін жоғарылауы, симптомдардың 10 күннен аса уақыт ішінде жойылмауы және уақыт өте тереңдей түсуі. Толық айыққан емделушіде аурудың екінші толқынының пайда болу ықтималдылығы, кеуде қуысындағы ауырсынулар, ентігу, қатты құсу, іш өту, бет және бас аймағындағы ауырсынулардың пайда болуы. Біз қабылдау бөлімінде жұмыс істейтіндіктен жедел қызмет көрсетумен айналысамыз. Қазіргідей өткір эпидемиялық жағдай кезеңі жүріп жатқан кезде бізге күніне 10-ға жуық адам тұмауға қатысты шағымын айтып келеді. Біз оларды қарсы алып, бақылау палатасында қан қысымы мен
дене қызуын өлшейміз. Көп жағдайда олардың басы айналып, тәбеті нашарлайды. Тұмау интоксикациясының басты белгісі және алғашқы симптомдарының бірі бастың ауыруы. У меня начались Менде дене қызу және ауырсынулар пайда болды. Басым қатты ауырды. Температура көтеріліп, ауыруды аздап басу үшін ұйықтар алдында үнемі қызуды төмендететін дәрілер қабылдап жүрдім. Уақыт өте қазір міне медициналық тексерулерден өтіп жатырмын. Тұмау кезеңі басталған уақыт аса қиын. Өйткені барлық уақытта тез сауығып кетпейсің. Ауырмай, суық тигізбей күтіну керек. Әйтпесе өте қиын. потому что очень тяжело. Ауру меңдей түссе, төсекте жатқан жөн. Жеңіл және орта ауырлықтағы тұмауды үй жағдайында емдеуге болады. Ал ауыр формасы барысында науқастар ауруханаға жатуды қажет етеді. Компот, морс, шырын және аса қою емес шай сияқты сұйықтықтарды көп мөлшерде ішу ұсынылады. Вирусқа қарсы заттарды қолдану тұмауды жеңудің негізгі амалдарының бірі. Ал дене қызуын басуға арналған температураны төмендеткіш дәрі-дәрмектер де алуан түрлі. Қызу түсіретін дәрілерді дене температурасы 38 градустан асқан кезде қолдануға болады. Тұмаумен күресу үшін әртүрлі тамыр тарылтқыш немесе тұзды тамшылар пайдаланылады. Грипп вирустары ары қарай көбейіп қозбау үшін әр адам жөтелгенде, түшкіргенде аузын қолымен немесе қол орамалмен басып жөтелу керек. Сондықтан әр адам өзіне сақтанып, қолында бірнеше қол орамал болу керек. Маска киіп жүрсе, ол масканы күніне 2 сағаттан кейін ауыстырып отыру керек. Сосын далаға шығарда жаңағы майз, оксалин, интерферон деген каприлар бар, соларды қолданып шықса, даладан келгесін тұзды сумен ауызды, қол, мұрынның шырыштарын дұрыстап тұрып, шайып, сосын барып үйге кіріп отыру керек. Өткір вирустық инфекцияларда кез келген басқа ауру сияқты бір қатар тәуекелдермен қатар жүреді. Жүкті әйелдер, балалар мен 65 жастан асқан егде жастағы адамдар, созылмалы ауру бар науқастар, мамандығына байланысты жоғары вирустық қауіптілікте жұмыс істейтін азаматтар, оның ішінде медицина қызметкерлерінің осы вирусқа шалдығу мүмкіндігі еселене түседі. Тұмау инфекциясы тудыратын басты қауіп ауыр зардаптардың қарқын алу мүмкіндігі. 2018 тұмауының асқынуы көбіне көп ауруды дұрыс емдемегеннен туындайды. Негізгі асқынулар: бастапқы вирустық пневмония, бактериялық пневмония, инфекциялық уытты шок, отит, гайморит, гломерулонефрит, менингит, энцефалит. Жоғарыда аталғандармен қоса, аса ауыр жағдайларда септикалық күйлер де байқалуы мүмкін. Вирусная пневмония – это очень тяжело. Вирустық пневмония аса ауыр сырқат түрі. Ол өткір тыныс жетіспеушілігімен сипатталады. Пневмонияның аса жылдам қарқын алуының салдары көбіне көп өлім жағдайына алып келіп жатады. Екінші ретті вирустық пневмонияның қауіптілігі неде? Емделуші сауығып кетерде жағдай жақсарған сәтте бірнеше күн ішінде қайта рецидив жүреді. Қызу көтеріліп, демігу жиілейді. Сол кезде емделушіде екінші ретті вирустық пневмонияның бар жоғын тексеру қажет. Личная вирусная пневмония. Тұмаудан сақтанудың ең озық жолы иммундық жүйені нығайту. Тағы бір ескерте кететін жайт: тұмаумен ауыратын адамдармен байланысты азайтып, жеке бас тазалығын сақтау қажет. Оған қоса, толыққанды тамақтануды да ойлаңыз. Халық медицинасынан итмұрын тұнбасын, жөке мен жидек қоспасын пайдалану ұсынылады. Осы ретте ағзаны С дәруменімен байытатын лимон қосылған шайды барынша жиі пайдалану аса маңызды екенін айта кеткен жөн. Сондай-ақ, белсенді өмір салтын ұстанып, ұйқы мен демалыс режимін қадағалауды ұмытпаңыз. Сонымен қатар, зиянды әдеттерден арылған абзал. Уақытылы вакцинадан өтіп, иммундық жүйенің қорғаныш қасиетін арттыру арқылы ағзаны мезгілдік сырқаттан аман алып қалумен қоса, асқынулардан сақтануға болатынын естен шығармаңыз.